yosh bir ko'z do'xtiri bo'lib u o'z kasbida pishqan mohir do'tirlardan biri edi u o'ttiz yoshlagi kirib qolgan bo'sii tihiha uylanmagan edi chunki uning to'y qilishda bir qancha shartlari bo'lib ang muhimi bug'usa ayolining tahvodor bo'lishi edi u to'y qilish uchun moddiy jihatdan tayyorlik qiliyotgan besh yildan beri shartigi tushumagan hech bir qiz bilan ko'rishmadi u har doim kechalari namoz o'qiydi

Шындақтымы оғы ақыры сыңлысыны еліп, доктор егетінен енеғі еліп керді. Доктор егет тәкшіріп бекш үшін оныңғы қолыны ұзатқанда қыз еғылап лекетті. Доктор егет қызның оқысыдың оның немі үшін еғылайдыға лықаны сөріді. Сыңлым ағырық азабыдың әмес, бәлкі көз операсиясы қылынғанда өзіні�

mumkin emas insonning bununga toqiti yetmaydi biroq xotirjam bo'ling ozsizlangan vaqtingiz olti soatdan eshib ketmaydi unindan keyin qur'on o'qishni yana davomlashtira olaysizai do'xtir u qizning jiddiyligini pasaytirish uchun yana savol so'rashga boshladi siz qur'onni yodqa bilamisizi qanchalik yodladingizai allohga shukuriki qur'onning hammasini yodqa bilaman har haftada bir qaytim qur'onni tamom qilaman olloh bilan qasam qilamanki Әгер ішкі түрлік үшіні демесем, мен бұл операцияны қылдырмайтым. Кесілімге сәуір қылып өтіп кететтім. Бірінде, Құран тұлавет қылыш. Үшкенде, ота анамның қызметіні қылыш. Доктор егет қызының сөзлерді нағайты сөйінде. Операция нағайты муапқиятлік болды. Қызының көзігі түшіп қаған ақ жоқ болып, Аллахның мәрхеметі білен сәлі сақайды. Доқтыр егет қызының ақысыға,